Аспан асты елінде толассыз жауған нөсер жауын салдарынан Сычуань провинциясында автокөлік көпірі опырлап түсті. Оқыс оқиға орын алған сәтте тас жолда 6 көлік қимылдап бара жатқан. Алдын ала мәлімет бойынша темір тұлпарлар ішінде жалпы саны 12 адам болуы мүмкін. Ал таулы аудандардың бірінде лай және жар көшкіні жүріп өтті. Оның астында 40-қа жуық адам қалып қойыпты. Ондаған азамат із-түссіз жоғалғандар санатында. Оқиға орнында қазір құтқарушылар жұмыс істеуде. Табиғи апат кесірінен бір адам жан тәсілім етіп, 7000-нен астам адам зардап шеккен. Табиғат құбылысы салдарынан Қытайдың оңтүстік батысында төтенше жағдай енгізілді. Ресейдің жоғарғы соты елдің Ставрополь өлкесіндегі мектептерде оқушы қыздардың хиджап тағуына тыйым салды. Бұл өңірдегі мұсылман Сүлейменовтер отбасындағы қызын басына орамал таққан үшін мектеп мұғалімдері білім ордасына кіргізбей қойыпты. Құқығының аяғасты болғандығына наразы болған жанұя жоғарғы сотқа шағымданған. Ставрополь өлкесінің басшылығы өткен күзде оқушыларға бірыңғай мектеп формасын енгізіп, мектепте діни киім, оның ішінде оқушы қыздардың хиджап киюіне тыйым салған еді. Осыны алға тартқан судья Сүлейменовтердің шағымын қанағаттандырмай тастады. Алайда адвокат Мұрат Мұсаев жоғарғы соттың шешіміне апелляциялық шағым түсіретіндігін жеткізді. Айтек ресми дерек бойынша Ресейде 143 миллион адам тұрса, оның 20 миллионға жуығы мұсылмандар екен. Еуропалық одақтың сыртқы істер министрлер кеңесі Латвияның валюта жүйесінің еуроға ауысуын қолдады. Осылайша барлық талаптардың сүрінбей өткен Балтық жағалау елі 2014 жылдың 1 қаңтарынан бастап еуро аумаққа енген 18-ші мемлекет болады. Келесі жылдың алғашқы 2 аптасында латвиялықтар латпен де еуромен де сауда жасай алады, бірақ қайтарым ақша ретінде еуроны ғана алады. Келер жылдан бастап еңбекақы мен зейнетақы да еуромен төленбек. Сонымен бірге Латвия банктері Еуропалық орталық банктің қайта қаржыландыру жүйесіне қатысу құқығына ие болады. Бірақ соңғы жүргізілген сауалнама қорытындысы бойынша латыштардың 60% еуроның енгізілгеніне қарсы. Калифорнияда халықтың сүйікті төбешіктен сырғанау аттракционы осында айқай-шудан жабылған болатын. Бір ай ғана жұмыс істеген кешен бірнеше күнге қызметін тоқтатыпты. Оған парктен шығатын дауыстар тиісті көрсеткіштен асып түскені себеп болған. Кешен қожайындарына дыбыс тұншықтырғыш қалқан орнатуды талап еткен. Олқылықтарды түзету үшін басшылық 4 күн уақыт жұмсапты. Енді аттракцион келушілерге есігін қайтып ашты. Айта кетейік, солтүстік Калифорниядағы төбешіктердің биіктігі 32 метрді құрап, әлемдегі ең үлкен аттракцион ретінде танымал. Қайырбек Жайлыбекұлы, Алматы телеарнасы.